Қайырлы күн, 10 шілде сәрсенбіге арналған ауа райы болжаммен таныс болыңыздар. Петропавлда күн ашық, ауа температурасы күнді 25, түнде 13 градус нөлден жоғары. Көкшетауда да күн ашық, күнді 26, түнде 13 градус жылы. Қостанайда көшпелі бұлт шығады, сынап бағанасы күндіз плюс 31, түнде плюс 15 градусты көрсетеді. Павлодарда күнді 25, түнде 16 градус жылы. Қарағанды күн ашық, термометр бағаны күндіз плюс 27, түнде плюс 15 градусты көрсетеді. Жезқазғанда да күн ашық, күндіз 33 градус ыстық, түнде 20 градус жылы. Өскеменде жаңбыр жауы мүмкін, ауа температурасы күндіз 27, түнде 19 градус нөлден жоғары. Семейде де жаңбыр жауы ықтимал, күндіз 28, түнде 20 градус жылы. Орал синоптиктердің болжамы бойынша күн күркіреп жаңбыр жауады, ауа температурасы күнді 27, түнде 20 градус нөлден жоғары. Атырауда да күн жауын шашынды, күндіз 31 градус ыстық, түнде 25 градус жылы. Ақтөбеде жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады, термометр бағаны күндіз плюс 28, түнде плюс 22 градусты көрсетеді. Ақтауда күн күркіреп жаңбыр жауы мүмкін, күнді 29, түнде 25 градус жылы. Таразда керісінше күн ашық, сынап бағанасы күндіз плюс 36, түнде плюс 23 градусты көрсетеді. Түркістанда да күн ашық, күндіз 40 градус ыстық, түнде 29 градус жылы. Қызылордада ауа температурасы күндіз 39, түнде 25 градус нөлден жоғары. Талдықорғанда күн ала бұлтты, күндіз 32 градус ыстық, түнде 23 градус жылы. Шымкентте де күн ашық, термометр бағаны күндіз 37 градус ыстықты, түнде 23 градус жылыны көрсетеді. Алматыда синоптиктердің болжамы бойынша жаңбыр жауады, күндіз плюс 29, түнде плюс 21. Нұрсұлтанда күн ашық, ауа температурасы күндіз 27, түнде 21 градус нөлден жоғары. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.